тіліңізге шығу. Бұл спектакль Бердан атындағы Қарақалпақ мемлекеттік академиялық музыкалы театрының жас режиссері Мұхтар Римов тарапынан сахналастырылған белгілі қырғыз жазушысы Шыңғыс Айтматовтың «Теңіз жағалап жортқан тарғыл көпек» шығармасы декорында ісленген «Лубр үйрегі» спектаклінен үзінді. Жақында Ташкентте өткерілген «Дебют 2018» 5-ші республикалық театр жаматлер арасындағы фестивалға 17 театр жаматы қатынасып, онда жас талантлы режиссерлардың бірінші сахналастырылған спектакльлері тамаша көлерін әсеріне ұсынылды. Хам төрешілер тарапынан шығарманың көркемлігі, режиссер жақсылыққа жетелуші идеяларды бірінші орынға қоюы, актерлардың образларды ашып беру шеберлігі, сахна декорациясы, музыканың үйлесімлігі жоғары дәрежеде бақаланып, бірінші орында алуға мәссар болды. Міне бүгін біздер театр жамаатымызбен біргелікте Қырғызстан Республикасында Шыңғыс Айтматовтың 90 жылдығына бағышланған Айтматов хам театр халықаралық фестиваліне қатынасып, үшінші орында алдық. Одан жүді қуаншылымыз. Одан тысқары Ташкент қаласында жас режиссерлердің дебют 2018 фестивалына да қатынасып, ол жерден бірінші орында алып, неке сонда қуаншылар мені қайтып келіп атырмыз. Фестивалларға қатынасу менің бірінші жұмысым болуына қарамастан Қырғызстанға жіберді сенімменен, сенімді ақылғанымыз сон. Ұстазларымыздың тәлімін берген ағаларымыздың біргелікті жұмыс істегеніміз, бұлдерді қолдап қуатлаған бәрше мінекей мәдениет министрлігіне де, ел басшымызға да, қала берсе мына театр жамаатымызға да бәршесіне рахметлерімді айтамын, миннеттаршылығымды білдіремін. Жүді күшлі спектакльдерді көрдік, әртүрлі жанрлардағы спектакльдерді көрдік. Кейін кейін жабылу марасымында орларды, номинацияларды беріп отырған кезде отырғанымызда бір алжас болсам бір басқа бір театрдың бір ең жақсы режиссер деп берді. Содан кейін бізде болды енді қалдық біздер деп ойлап едік. Яғни кейін қараса орлар бар екен. Үшінші орын Лувр үйрегі деген кезде хәмеміз өзіміз күтілмеген бір басқаша бір сезімге бөлініп сондай бір қуандық. Ташкентке келдік. Мінекей Ташкентте де мінекей спектакльмізді тамашалап Ташкенттегі фестивальда да бірінші орын деген кезде ол қуаныштың үстіне және қуаныш қосылып жатыр. Не деп сөзбенен бір жеткеріп беруге де бір қиналып қаласаң бір уақытлар бұндай қуаншыларды бар ма? Белгілі жазушы Шыңғыс Айтматовтың шығармаларында инсанлардың ішкі кешірмелері, адамзаттың тағдыры, басына өткен ауыр тұрмысы, ертеңгі күнге болған үлкен үміт һәм сенім хақиқи өмір шынлығы жазылған. Оның шығармалары бүгінгі күні де өз оқушыларына ие болып, көпшілігі сахналастырылып, театрларда тамаша көлер нәзеріне ұсынылып келінбекте. Жас режиссердің, жазушының бұл шығармасын таңлауы оның тұңғыш қадемінде сәтілі болып, келешектегі ісілеріне жол ашып береді десек, қателеспейміз. Осы жылдың 12-17 ноябрь күндері Қырғызстан Республикасының Бішкек қаласында Шыңғыс Айтматовтың туылғанының 90 жылдық мүнәсібетіменен Айтматов һәм театр атамасында өткерілген халықаралық театрлар фестивалда спектакль тамаша көлер тарапынан жақсы күтіп алынып, 3-ші орынды иелеген еді. Қырғызстан Республикасы Бішкек қаласында Шыңғыс Айтматовтың 90 жылдығына арналған Айтматов һәм театр фестиваліне барып қайттық. Мында осы театрымызға жақында ғана бітіріп келген жас режиссеріміз Мұхтар Римовтың Шыңғыс Айтматовтың теңіз бойлап жортқан тарғыл көбек шығармасы арқасында соны еңсеріп көрсетіп, Лувр үйрегі спектакліне қатынасып қайттық. Енді ояқта жүді жақсы қабылдаулар болды біздердің тілімізді, дініміз бір, тіліміз бір түсінетін біздердің немізді. Жүді жақсы не болды? Һәм Әзербайжаннан, Тәжікстаннан, Россиядан, Қазақстаннан, Қырғызстанның өзінен көп театрлар 18 театр қатынасты. Өздерінің Шыңғыс Айтматов шығармасы бойынша спектакльдерін көрсетті. Солардың ішінде жюри азалары біздердің Қарақалпақ мемлекеттік Бердан атындағы академиялық театрға 3-ші орынды беру ол үлкен біздер үшін қуаныш болды, үлкен бақыт болды. Бұл театрдың жетіскенлігі, еліміздің жетіскенлігі. Біздер қойған спектаклімізді жақсы түсініп қабылдады. Одан кейін сахнаға шыққан мәсіл құлықтар біздерді өзіміздің тілде сөйлесек, сіздер біздің тілді қашан үйрендіңіз сөйлеп дейді. Ал біздер өздеріміздің ана тілінде, Қарақалпақ тілінде сөйлеп отырмыз ғой десек, ал біздерге дым ұсайды екенғо. Сол уақытта айтып кеттім, сіздерде Шыңғыс Айтматов болса, біздерде Өзбекстан қаһарманы, Өзбекстан халық шайыры Ибраим Юсупов бар, сондай ұлы инсан болды. Олар екі уақытында дос болған, туысқан болған.
Кыргыз менен Каргалпактын ортасы сондай достук көпүрүн курган адамдар. Театр аркылы сондай достугубузду давам эттиребиз. Мен Кыргызстанда Ош каласында Өзбек драма театры бар экен, академиялык драма театры бар экен. Сонун башчылары менен режиссерлери менен директорлору менен сүйлөшкөндө, эндиги жыл Ош каласындагы Өзбек академик драма театрынын 100 жылдыгы өтөт экен. Соган албетте силерди мурат этебиз, келесиздер, спектакль менен келиңдер деп жана кайта-кайта неп калды. Өткөрүлгөн фестивалдан максат анык. Көркөм өнөрүбүзгө энди гана кадем коюп отурган жаш талант ээлерин коллоп кубатлоо, алардын дүрөтүүчүлүгүн калкка тааныштыруу. Сондай-ак театр сахналарында азыркы заман каһармандарынын образдарын жаратуу, дүрөтүүчү калкыбыздын минеттери сәүлөлөнгөн чыгармаларды сахналаштырууга түрткү болсо ташпимиз.